Конденсаторларды полный алмаштырдым да, чачыпчы. Ошондо да ушундай звук чыгып атат. Туугандар, ким билсе айтып коесуздарбы? Ошо ремень жактан катуураак чыгып атат да. Ана қырғыз бауырымыздың машинасын көріп беріп жатырмыз видеозвонокпен. Қара, мына бірінші төртінші цилиндрдің биіктігін қара, ананікін қара, төмен түсіп тұр ана, көрдің ба? Соның биіктігін, соның биіктігін қара. Енді ананікін қара, көрдің ба, төмен түсіп тұр. Енді енді былай қыл, сен моторды кішкене бұраш, моторды нені, шкиптен бұраш, шкиптен чуть-чуть. Айтам, өзім тоқта деп айтам. Болды, болды. Енді ана поршень төбесінен басып қалшы. Төбесінен бас. Қайтадан істе, қайтадан істе солай. Ә, көрдің ба? Да. Ода жоқ. Жоқ, мынада бар екен. Иә, сол дауыс қой шығып тұрған сенен тоқылдап. Қайтадан істе, қайтадан. Төмен түсір, төмен түсір, төмен. Төмен түсірген кезде дауыс шығады. Көрдің ба? Иә, иә. Короче, сен коленвалдың шатунның дауысы шығып тұр анадан. Аны қандай азыр ушул жерден алмаштырсам болобу астынан? Жоқ, болмайды, моторды шешіп алу керек жерге. Жерге алышым керек па? Иә, иә. Ушул эле поршенди алып келтирип аркасына меме кылып туруп салып кайра салам да. Ау? Буну чечпей эле кылсам болбойбу? Азыр менде ключ-пүлүчүм да жок эле да. Болмайды, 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 олай, олай болмайды. Моторды жерге алып, мотористке апаруың керек қой, моторист шақырып, соған жинатуың керек моторды. А буну өзүм алсам болбойбу мына акырын жерге түшүрүп? Моторды болады, өзүң ала аласың, иә. Ала алам, а? Ала аласың, иә. Көрдің ба не дауыс екенін? Ооба, көрдүм. Ошондо ушул эле оңдосом болду, чыкпайт, мыналарды колесо айтып таштайм же. Жоқ, оны моторды, коленвалды шешкеннен кейін белгілі болады енді. Сен ана шатуның ұрып тұр осырғанда былайынан. Шатуны кладыш кетіп қалған ғой сенде. Коленвалды жондыртып көресің, егер сен нең коленвалың жараса жақсы. Әжептәуір ремонт керек сен. Сен өзің істей алмайсың ау оны. Кылбайм ба? Иә. Сен Бүгүн кечке итип барасамчы, сиз үйрөтсөңүз. Ау? Бир күн үйрөтсөңүз, бүгүн азыр үйрөтсөңүз кыла алам мен. Просто моторду чечиш гана кыйын болуп тур да. Ой, шешетін дым проблема жоқ, оны шешесің ғой оны. Болттардың бәрін қара, қай жерде не болт бар, соның бәрін видеоға түсіріп отыр. Видеоға. Чечиш гана маселе, а так, ну, оңдай алам. Қырғызстанға барып жинап берейін бе әлде? Болду, келе. Нөмеріңді көрсетші, қырғыз ба сенің нөмерің қандай? Россия. А, российский ма? Да, российский номер. А, Ошта тұрасың ба? Иә, Ошта. Жакшы, сиз жакшы билет экенсиз, ошо канча усталарга барып, уже мыналарды 5 жолу алмаштырдым. 5-чи. Аха. Кулачок дейт, кулачокторду карадым. Башкасын коленвалар, распитный валдарды полный алмаштырып, акыры кой деп өзүм чачтым да, анан сизден сурап. Сизге рахмат чоң. Алла ыраазы болсун. А, болду, болду. Саған да рахмет. А, бул жак жакшы эле, а? Бул, иә, ол жақ нормально, нормально, иә. Ана нелерді, клапандарға притирка жасап, сальниктерін ауыстырып жіберу керек, маслактарын. Мына клапандын өзүндөбү? Иә, иә, ішінде сальниктер болады. Соларды ауыстырып жіберу керек. Хоп, азыр уста менен сүйлөшөйүнчү. Иә, ұстаға апарса, ұстаға апар, сол істесін да, көрсет мынаны, осындай болып тұр деп. Қаншаға істеп бересің де. Мақұл, жақсы. Ассаламу алейкум, жамаат. Жамаат, мына ушул биринчи цилиндр ошондо болуп, наргы крышкасыга ошондо болуп урган экен да, мына жергечи. Мына. Анан ушул неси кетип калган бунун астынан. Немелерди чылдырышым керек болуп калабы. Мынаны азыр көтөрөй. Көтөрүп, мынаны мындак туруп бассам тык этип кирип атат, тарактайт эле да, мотордо устук бар экен деп шуну ачсам, ушунусу экен, анан булар болбойт эчтеке. Ошондо шуну эмне кылышым керек, өзүм кыла аламбы? Ого, ушу ключтөр менен эле ачтым эде. Ошол жакта айтып койсоңуздар болобу. Ustalarга айтсак кымбат айтып атат. 10 миң болуп кетет ушундай турушу да деп. Ага, мына поршень бир аз. Мына ал деле ушундай. Аз бир сыйра тазалап анан мынакей ушундай. Анан метка кичине эле жылып турат, эчтеке болбойт а, кичине эле. Ортого кое албай койдум дагы. Ага, мына прокладканы кандай коем? Мына ушул жагын ушундай коембу же мындак, бул жагын мындак коембу? Мынандай тоголок сызыгы бар экен. Анан кийин тоголок сызыгы кичине. Кимисин кайсы жака коем? Мына жака койгондо. Бир көрүңчү. Ушундай коюлат да. Мына ага. Мына, мына ар жагы түшпөйт экен. Ошондо. Бул жери эмне ага? Ортосунда тешик жок экен. Ассаламу алейкум, жамаат. Моторум биринчи цилиндр аркасындагы вкладыштар кетип калган болчу, жабышып. Ошону бир казак бауырымдан чалып сурап, азыр мынаны конкретный кылып өзүм казак бауырымдан сурап жатып оңдодум. Мына баардыгын колесовать этип, полный азыр орнотуп койдум. Гидрокомпенсатор алмаштырдым, валды алмаштырдым, таппай жүргөм. Анан бауырым ошо биринчи цилиндрин кетип калыптыр дегенде ушуну чачкам. Чыксам ушул жери кетип калыптыр, мына жери аркагында вкладыштар жээлип жабышып калыптыр, ошол пак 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 ура бериптир. Ассаламу алейкум, казак бауырларым, салам алейкум, Кыргызстан, ассаламу алейкум. Ушул казак бауырым, мен машинам, короче, такылдап, чакылдап, шырылдап, гарылдайт болчу газ бергенимде. Ошентип 5 ай айдап жүрдүм, анан жакында такылдап калды, так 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 так. Анан мен ага чейин эле бул нерсесин жоготом деп распитный вал, гидрокомпенсатор, помпа, сомпа, толтура нерсесин алмаштырып салдым да. Анан кичине тобасы бар эле, устачылык. Анан айтып берип атты, мен өзүм жасадым да. Айтып берип атты казак бауырым. Биринчи цилиндрде поршнун аркасы дагы вкладыштар айланып кеткен экен. Аларды жасатып, вкладыш алып, нелелүүгө валды шылдырып. Бир бассам гал жүрөт. Азыр бир аз акча азыраак болгондуктан подшипниктерин алмаштыра албай калдым. Жақсы, жақсы. Ой, атқа мініп атсыңдар ма не? Иә, тай үйретіп атабыз. Ой, молодец. Машина қалай, жақсы болды ма? Шүгір, жақсы, көрдіңіз ғой, сонун. А, видео, Ойдағыдай. Бирок видео. неме болду да, баягы моторду жасап эле мына мен Ошто 200 километрда мен айылыман, анан баягы жасаган жеримечи. Аха. Анан перевал дагы бар да баягындай. Аха. Анан жасап эле айдап келе бердим эле, ошо полный кылып май куйган элем да, ушу регулировка кылыпчы. Аха. Анан келе жатып перевалга чыгып атканда баягындай сары чек жанды да. Аха. Анан үйгө келип эртең менен карасам, шупту карасам, ошо ортодо болуп калыптыр да майчы. Аха. Ошо бир аз май жейби? Я, шамалы май жеген дұрыс қой, бірінші жинағанда кішкене май түскен дұрыс үрген. Азыр карасам азыр жакшы эле да, жебей эле азыр. Қатты қинамай енді оны, шамалы обкаткалеген дұрыс қой. Азыр анан да турат. Мотор сонун, үнүн көрсө уктуз го. Үнү жакшы болуп калды. А, машинаң қай жерде? Машинаны? А, Бул Чоңолай деген айыл, Чоңолай. Ой, молодец. Жақсы екен, күшті жер. Кім мынау атқа мініп жүрген кімдер? Братчикаларым. Тай үйрөтүп жүрөт. Тайға бас білдіріп жатыр ма? Иә, иә. Дұрыс. Басқа не айтасың? Сіздер жақта суық па? Иә, иә, қар бар бізде, салқын болып тұр. Суық болып тұр. Біз жақта қар аз болғанда, бірақ суық. Айдасаң, қапчымен чапты. Тоқта, ақырын жығылады азыр. Машинаның дауысы зор болып қалыпты. Иә, азыр. Жинапты. Жинапты бәрін, жинастырыпты. Өткенде төрт жиналмады деп жатыр ғой. А, жоқ, нормально шыққан. Май жеп кетті. Бірінші ішінде май жейді ғой кішкене. Ана мына қинап жүрген ғой өзі. Перевалға шыққан кезде кішкене қинап жүрдім дейді. Май басып жүрген. Иә, иә.